Армысыздарала орнасында жаңалықтар қызметі студияда мен Мадина Ерікқызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Қазақстандықтар саусақ іздерін электрондық жүйеге енгізуге міндеттеледі. Ел тұрғындарын дактилоскопиялық тіркеуден өткізу не үшін қажет, қашан және қалай іске асады, бүгін көріңіз. Қазақстанда балабақшаға кезекке тұрудың бірыңғай деректер базасы қазан айында пилоттық режимде іске қосылмақ, ал 2024 жылдан бастап ел бойынша жүзеге асады. Кезекке тұру қалай жүргізіледі, нені білу қажет? Бұл туралы мен Қарагөз Мақатова айтып берем. Кейкінің кегі. Шымкент қаласының актерлері қостанайлық көрерменге тарихи қойылым ұсынады. Премьера қашан? Сәлден соң. Көріңіз. Қазақстанда 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап саусақ ізін тіркеу міндеттеледі. Бұл туралы ішкі істер министрінің брифингінде хабарланды. Енді жеке куәлік пен паспорт рәсімдесеңіз, бірден дактилоскопиялық тіркеуден де өтетін боласыз. Енді қазақстандықтар саусақ іздерін тіркеуге міндеттелетін болады. Мұндай жаңашылдық 1 қаңтардан бастап күшіне енеді. 12 жасқа дейінгі балалардан бөлек Қазақстанның барлық азаматтары мен елде тұрақты тұратын шетелдіктер дактилоскопиялық тіркеуге міндетті. Ал 12 жастан 16 жасқа дейінгі балалар үшін ата-аналары шешімді ерікті түрде қабылдайды. Саусақ іздерін алу халыққа қызмет көрсету орталықтарында жеке куәліктері, паспорттар, шетелдіктің тұру ықтиярхаттарын және азаматтық жоқ адамның куәліктерін алу кезінде жүзеге асырылатын болады. Дактилоскопиялық тіркеудің негізгі мақсаты бұл адамның мүдделерін қорғау. Ведомствоның мәліметінше саусақ іздерін тіркеудің артықшылығы айқын, ол азаматтың жеке басын анықтауды әлдеқайда жеңілдетеді. Мәселен, ес-түсі табылған, есін жоғалтқан кездерде немесе табиғи апат, оқыс жағдай кезінде бұл тиімді. Сонымен қатар смартфон арқылы мемлекеттік қызметтерді қашықтан алу мүмкіндігі де жеңілдетілмек. Бұл өз кезегінде заңсыз құжаттандыру фактілерін болдырмауға және де жалған құжаттарды жасаудан оның иелерін алаяқтық және басқа да қылмыстық әрекеттерден қорғауға мүмкіндік береді. Ал қазақстандықтардың ең басты секемі деректердің өзгелердің қолына түсу қаупі. Алайда уәкілетті орган деректер базасында тек бірыңғай идентификатор болады деп мәлімдеді, яғни тегі, аты жөні және ЖСН көрсетілмейді. Қазір жүйенің ақпараттық қауіпсіздік талаптарына сәйкестігін тексеріп жатыр. Мадина Ерікқызы, Аслан Бекмет, Алау телеарнасы. Қарапайым заттар экономикасы саласына жеңілдікпен кредит беру бағдарламасы 2019 жылдан бастап жүзеге асып жатыр. Бұл арқылы агроөнеркәсіптік кешендегі өндірістерге және қызмет көрсету саласындағы жобаларға қаражат бөлінеді. Өңірде мұндай көмек қаржылып отырған Аквара-Сан кәсіпорны бар. Сусындардың жоғары сапасының арқасында зауыт өзін ішкі және сыртқы нарықтарда оң жағынан көрсетіп келеді. Толығырақ әріптесім бір қатады. Қарапайым заттар экономикасы саласы өңдеу өнеркәсібі мен қызмет көрсету саласындағы жобаларды қаржыландыруға бағытталған. Несие беру 2019 жылдан бастап жүзеге асады. Дағдарысқа қарсы шараларды ескере отырып, жобаларды қаржыландыруға 1 триллион теңгеге дейін қаржы беріледі. Согласно действующим условиям программы. Бағдарламаның шарттарына сәйкес несие берудің сыйақы мөлшемесі 7% құрайды. Несие инвестициялар мен айналымдағы қаражатты толтыруға бағытталған. Несие беру екінші деңгейлі банктер арқылы жүзеге асады. Бағдарлама аясында несие алған Аквара-Сан кәсіпорны облыс бойынша сыра, лимонад, квас, суық шай мен ауыз су өнімдерін өндіреді. Кәсіпорында 293 маман жұмыс жасайды. Ал өндіріс қуаттылығы 6000 тоннаны құрайды. Жоғары технологиялармен жабдықталған зауыт сусындарды адамның көмегінсіз ақ дайындайды. Вода у нас проходит несколько степеней очистки. Біздің құралдар заманауи техникалармен жабдықталған зауытта жоғары білікті мамандар жұмыс істейді. Судағы құмдар тазарып, жұмсарады, кейін фильтрациядан өтеді. Тазартқыш ультракүлгін шам да бар. Сусындар табиғи ингредиенттерден дайындалады. Қант алмастырғыштарды қолданбаймыз, таза қант болады. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасына елдің 10 ірі банкі мен аграрлық несие корпорациясы қатысады. Жоба аясында облыста жалпы сомасы 106,4 миллиард теңгеге 402 жоба, ал 87,1 миллиард теңгеге 347 жоба мақұлданған. Хамза Нұрпейісов, Қарагөз Мақатова, Алау телеарнасы.
Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында Қостанай ауданының ауылдық елді мекендері көркейіп келеді. Соңғы үш жылдың ішінде инфрақұрылымы жақсарған ауылдарының қатарына тағы 22 ауыл қосылған. Мәселен, кей ауылдардың мектеп, балабақшасы мен мәдениет үйі жөндеуден өтсе, енді бірінде ауыз су мен жол мәселесі шешіліп тұрғындардың тұрмысы жеңілдеген. Кемелді жоба мен кешенді жоспарлар жайында келесі материалдан көріңіз. Ауылдардың өркендеуі өңірдің дамуын ілгерілетеді. Мәселен, ауыл ел бесігі бағдарлама аясында Қостанай ауданының әлеуеті мен инфрақұрылымы және мәдени тұрмысы жақсарып келеді. Оған бас себеп ауылдық мектеп, балабақша, мәдениет үйлерімен қатар ауыз су және жол мәселесінің шешілуі. 2024 жылға 18 жоба ұсынылып отыр. Олардың қатарында Айсар ауылдық округінің инфрақұрылымы мен мәдениет үйінің салынуы бар. Он сыртына біз жоспарлап отырмыз, мынау Айсар селолық округында үлкен ауыл, бәріңіздер білесіздер, Астанаға баратын жолдың үстінде тұр. Ауылдың тұрғындарына өздерінің бос уақыттарын өткізуге клуб 619 миллионға ауылдық клуб салуға жоспарлап отырмыз. Мәселен, жоба басталғалы Заречный ауылдық округінде бірнеше құрылыс қатар жүруде. Қазіргі уақытта спорт кешені салынып жатса, ат спортының жабық манежі қолданысқа берілген. Ал Қостанай ауданының жол мәселесіне келер болса, қазіргі уақытта 6 ауылдың 16 көшесі орташа жөндеуден өтуде. Биылдық 23 жылда айтсақ, бізде бір көше Александров ауылында жөнделіп жатыр, бір көше Малаканов ауылында жөнделіп жатыр, екі көше Айсар ауылында жөнделіп жатыр. Оның ішінде Надежденко ауылы бар, оның ішінде тағы Айсары ауылы бар, оның ішінде Владимировка деген ауылымыз бар. Сол ауылдардың көшелері жөндеуден өтеді. Қостанай ауданының құрамында 51 ауылдық округ бір қала бар. Бағдарлама аясында 20-ға жуық ауылдың 30 көшесі орташа жөндеуден өткен. Ал 2025-2026 жылға дейін ауыл ел бесігі жобасы жалғасын тауып, ауыл ішілік жолдар жөндеуден өтеді. Әуел басында ауданнан алыс және тұрғындарға қатынас қиындаған елді мекендерге назар аударылады. Виктор Ваташко, Асламбек Ахмет, Алау телеарнасы, Қостанай ауданы. Енді қазан айында бүлдіршіндерді балабақшаға тіркеудің бірыңғай базасы іске қосылады. 2024 жылдан бастап пилоттық жоба бүкіл республика бойынша жүзеге асады. Бұл балабақшаға кезекті жылжыту ісін толық цифрландыруға, елдегі ашықтықты қамтамасыз етіп, сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға мүмкіндік береді. Жаңа жүйенің артықшылықтарын толығырақ әріптесім Қарагөз Макатова тарқатады. Мемлекет басшысының тапсырысымен балабақшаға кезекке тұрудың бірыңғай базасы пилоттық режимде қазан айында іске қосылады. Жаңа жүйе қолданыстағы базаның біраз кемшілігін жоймақ. Енді ата-аналары балабақшадағы орындардың босағанын күтіп, сағат сайын сайтқа үңілмейді. Ал жеңілдік алуға қатысты құжаттардың барлығын автоматты түрде базадан ала алады. Кез келген ата-ана өзінің қалауы бойынша 4 балабақшаны таңдай алады бұл жоба бойынша. Өзінің қалауы бойынша жаңа 4 балабақшаны қабылдағаннан кейін өзінің кезегі келген кезде ата-аналарға пуш хабарлама келетін болады. Сіздің кезегіңіз келді деген. Жобаның негізгі мақсаты мектепке дейінгі ұйымдарда кезекке тұрудың ашықтығын қамтамасыз етіп, бюджеттік орындарды тиімді жоспарлаумен игеру. Бірыңғай базаны енгізу үшін бағдарламалық қамтамасыз ету құжаттары әзірленіп, серверлік инфрақұрылым дайындалған. Жоспарлы алгоритм бойынша ата-аналар балабақшаға кезекке тұруға өтініш бергеннен кейін Индиго, Эго жүйелері бір ақпараттық жүйеге бірігеді. Ата-аналар қалауы бойынша 4 балабақшаны таңдайды. Ақпараттық жүйе есепке алу, кезекке тұру, балабақшаға жолдама беруді қамтиды. Айта кететін жайды, облыста балабақшаға кезекке тұрушылар саны 11 мың адамды құрайды. Оның ішінде облыс орталығында кезекте тұрған тұрғындардың саны көп. 2024 жылғы жоспар бойынша жоба қуаттылығы 280 орындық 2 балабақша ашылмақ. Алексей Краснов, Қарагөз Мақатова, Алау телеарнасы. Қазір кезек жарнамаға береміз, кейін хабарымызды жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Хабарымызды одан әрмен жалғастырамыз. Облыста биыл шекара қызметіне 160 әскери борышын өтеуші жұмысқа қабылданған. Бұл жайында бүгін брифингте шекара қызметі департамент өкілдері мәлім еткен болатын. Онымен қоса облысымызда 2025 жылы заманауи 4 әскери кешенің құрылысы аяқталмақ. Шекарашылардың осы және өзге де жаңалықтарын келесі сюжеттен көріңіз. Заманауи дрондар, баги кары, қарда жүретін көліктер және жол талғамайтын әскери техника. Жыл сайын еліміздің шекара қызметі қарқынды үдеріс алып дамып келеді. Бұны облыстық шекара департаменті мамандары бүгін өткен брифингте мәлімдеді. Онымен қоса облысымызда жаңадан әскери кешендер пайда болып, борышын өтеушілерге керекті барлық жағдай жасалмақ.
2024 году, Өскелен ұрпақтың отанға деген патриоттық рухын ояту біздің басты мақсат деп отыр департамент өкілдері. Ол үшін биыл біраз жұмыста атқарылған. Оның бір айқын көрінісі шекарашылардың облыстық драма театрымен бірігіп ұйымдастырылған шекаратты пьесасы болған. Большая работа проводится во взаимодействии с акиматом области. Қазіргі таңда біз облыстық әкімшілікпен және шекара бойынша орналасқан аудандармен тығыз қарым-қатынас орнатпақпыз. Сондай-ақ білім бөлімімен бірігіп шекарашылардың жас достары атты патриоттық клуб аштық. Олар мектеп оқушыларына барып тұрақты негізде қосымша сабақты өткізеді. Онымен қоса шекара бөлімдерінде ашық есік күндері өтеді. Онда мектеп оқушылары шекаралардың тұрмыстық өмірімен танысады. Департамент қызметкерлері биыл бірқатар қылмыстық операциялардың жолын кескен. Олардың қатарында контрабанда, есірткі тасымалдауы және де өзгеге ұқсас заң бұзушылықтардың тамыры жойылған. Сонымен қатар жедел тактикалық және кәсіби жауынгерлік шеберлікті арттыруға бағытталған оқу-жаттығулар да өткен. Контрабандалық жолмен тауарлардың тасымалдауын 435 фактісі анықталып, жол кесілді және олардың ішіндегі есірткі заттардың 42 факті. Қару-жарақ пен оқ-дәрілердің заңсыз тасымалдау әрекеттері 42 факт, 45 факт, валютаны тасымалдау 41 факт, жалпы сомасы 700 миллион теңгеден астам. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметіне үміткерлерді қабылдау жүруде. Сержанттар мен офицерлердің қатарын толықтыруға міндетті әскери қызметіне өткендер мен әскери техникалық оқуды тәмамдағандар ғана қабылданады. Валерий Тощев, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Қостанай қаласында наркокурьер болып, есірткі сатылымын қыздырған жас қыздарға қатысты сот отырысы жалғасуда. Осы уақытқа дейін бірнеше рет сот процесі болып, жаңа айғақтар айтылған болатын. Есірткі саудасын кәсіпке айналдырғандарға қандай үкім шықты? Толығырақ келесі материалдан көріңіз. Айыптау орнында Қостанай колледжінің бұрынғы екі студенті Анастасия Савастьянова мен Ангелина Антипенко отыр. Тергеу ісімен белсенді ынтымақтастығы үшін қыздарға ауыр қылмыс жасады деген айып тағылса да, сот отырысында ашық камерада қатысқан. Студенттердің айтуынша, олар есірткі саудасымен 4 ай бойы айналысқан. Ағымдағы жылдың қаңтар айында полиция қызметкерлері олардан 50 бума ұнтақ тәркілеген, ал пәтерден синтетикалық есірткі және мефедронның қаптамасын тапқан. Скажите, с какой целью вы забрали найденный сверток? Айтыңызшы, подъездегі электр есептегіштен табылған бумадан не мақсатпен алдыңыз? Ол есірткі ме? Бумада есірткі болғанын қалай анықтадыңыздар? Бойжеткеннің айтуынша, есірткіні бұрындары кездестірмеген. Оны тек әлеуметтік желілердің бірінде бейнероликтерден көргенін айтты. Олар құрбысымен онлайн қосымша арқылы сатып алушыны тауып, есірткіні сатып отырған. Ұстау кезінде олардан тәркіленген тыйым салынған заттар партиясының салмағы 192 граммды құраған. Не себепті бұл ұнтақты сатуға көндіңіз? Және оны адамдар сатып алатынын қайдан білдіңіз? Осы жөнінде айта кетіңізші. Бұны Анджелина ұсынды ма? Сіз өзіңіздің заңсыз әрекет жасап жатқаныңызда хабардар болдыңыз ба? Бұндай қылмыстар елімізде ауыр болып саналғандықтан айыпталғандарға жасалған қылмыс үшін ең аз дегенде 10 жыл бас бостандығынан айырылу қарастырылады. Хамза Нұрпейіс, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Хабар соңында мәдени жаңалықтар. Шымкент қалалық жасөспірімдер театры биылғы маусымын қостанайлық қаламгер Абылай Маудановтың «Кейкінің кегі» атты драмасымен ашқан болатын. Енді осы қойылымды қостанайға алып келіп отыр. Бұл оңтүстік өңір өнерпаздарының мерген бабамызға жасаған тағзымы. Тарихы терең туындының тобыл топырағында тұсауы кесілмей тұрып, тілшіміз театр ұжымының қойылым алдындағы соңғы әзірлік жұмыстарына куә болып қайтты. Жігітке жеті өнерде аз демекші есімі елге белгілі ақын, аудармашы, қарасөз шебері Абылай Мауданов үшін бұл қойылымның маңызы зор. Себебі 8 қырлы бір сырлы жерлесімізді драматургиялық қырынан танытқан тап осы спектакль. Сахналауға арналған ең алғашқы еңбегінің ел назарына ұсынылуын ол бақытқа балайды. Кейкі мерген жайлы драма жазу батыр бабамыздың алдындағы қарыз бен парыздың мысқалы ғана. Өр тұлғаның өмір жолындағы сан қилы қиындықтардың бірін қойылым арқылы жеткізу бақыты бұйырғанына қуанады. Кейкі туған топырақтың тумасы. Әрбір дүниенің бір тағдыры болады. Енді осы драманың ешқандай заңдылықтарын білмей, жай тек қана қызығушылықпен жазған дүнием маған көп жақсы ілтипат алып келді. Роза Мұқанова, Төлен Әбдік, Думан Рамазан сияқты кісілер осы дүниеме жылы пікір білдірді.
Танымал тұлғалар тарапынан жоғары бағаға ие тарихи туынды тасада қалмау керек. Осында ескерген Шымкент қалалық жасөспірімдер мен қуыршақ театры мерген жайлы мәліметтерді сахна тілінде сайратты. Жалаң төс батырды сомдап басты рөлде ойнаған актер образды ашу үшін біраз ізденгенін айтты. Кейкім берген туралы деректер, кейкім берген туралы жаңағы кинолар дейік, оның нәрселер өте аз еді. Және де осы соңғы 3-4 жыл аралығында ол туралы деректер, ол туралы кинолар жақсы шығып, бұл кісінің образы туралы, бұл кісінің өмірі туралы, бұл кісінің жалпы характеристика мінезі жайлы білу оңайырақ болды деп ойлаймын мен. Бұдан 5 жыл бұрын, 6 жыл бұрын мысалы бұл рөлді ойнауға мүмкіндік берілген кезде мен қатты қиналар ма едім, білмеймін енді. Қойылымдағы негізгі шығарма батырдың қаһармандығы, батылдығы және өзінің ойын қорғай білгендігі, өзінің өжеттілігі, өзінің ешкімге бермес мінезі. Бұл мінезде қазақы рух, қазақы мінез жатыр. Сондықтан бұны әрбір көрермен, әрбір қазақстандық көруі тиіс деп есептеймін. Астықты аймақта апта бойы гастрольмен жүрген өнер ұжымы елдегі елеулі мерейтойларды да ескерген. Осы орайда Амангелді Имановтың 150 жылдығына орай Шымкенттен шашу ретінде Сардардың сенімді серіктесі болған қолмерген Нұрмағамбет Көкенбайұлының құрметіне осы қойылымды әзірлеген. Туынды тұсауының мегаполисте кесілуі драма авторы үшін қуаныш болса, елдік жолында бас кесілген есіл ердің есімі өзге аймақта насихатталып жатқаны мақтаныш. Алексей Краснов, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Осымен ардамызға келіп түскен ақпараттар легі тәмәм. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.